Қайырлы кеш, қадірменді көрермен, Жетісу арнасы тікелей эфирінде Алматы облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Шалқар Нұрмұхамбет, суырда тұрмада Айгүл Жұмашқызы. Елде 255 елді мекен қауіпті аймақта тұр. Бұл дегеніміз 130 мыңға жуық үй. Алда көктем, су тасқыны қауіпі жоғары кезең. Сондықтан жауапты министрліктер мен облыс басшылары алдын алу шараларын күшейтуі керек. Үкіметте қаралған негізгі мәселенің бірі осы. Күн жылып көктем келе су тасқыны мына ауылды басты, сел жүрді дегенді естейміз. Бұл жағдай биылда қайталануы мүмкін. Себебі үкімет басшысы өңірлердің су тасқынына толық дайын еместігін өз айтып отыр. Мы про этот вопрос в прошлом году. Біз бұл су тасқынның алдын алу бойынша былтыр көбірет айттық. Үкімет отырысында 3 мәрте қарадық. Көктемде, жазда, күзде. Жол картасы бойынша су тасқыны қаупын төмендету шараларының барлығы орындалу керек екенін айтқан едік. Бірақ қажетті шаралар ұзақ уақыт бойы қабылданбай келеді. Премьер тұрғындар тарапынан арыз шағымдардың аз еместігін де тілге тие етті. Бұл жасалып жатқан шаралардың сапасына қатысты деді. Ал төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин 700 мыңнан аса ел азаматының қауіпті аймақта тұрып жатқанын айтады. Тіпті Қазақстанның 13 өңіріне су тасқыны қауіпі төніп тұр деп тізбектеді. Бұл тізімде Алматы және Жетісу облыстары да бар. Ал үкімет басшысы ауа райы болжамына сай апат айтып келе жатыр деп дабыл қақты. Биыл қыс қарлы болды. Ауа райы күрт жылынып кетсе, су басу қаупы күшейеді. Ақтөбе және Алматы облыстарында қазірдің өзінде елді мекендердің көшелерін су басып жатқаны туралы фактілер бар. Ауа райы болжамына сәйкес, алдымыздағы ақпан айында оңтүстікте ауа температурасы мен жауын шашын нормадан жоғары болуы мүмкін. Бұл айтып келетін апаттың нағыз сөзі. Сондықтан оңтүстік өңір әкімдері осы бастан су тасқынына қарсы жұмыстарды күшейтулері керек. Әлихан Асханұлы орталықтарда ғана емес, ауылдарда қар тазарту жұмыстары уақытылы жүргізілсін деді. Сондай-ақ жолдар мен көпірлердің су тасқынына дайындығын қамтамасыз ету үшін жедел шаралар қабылдауды жауаптыларға жүктеді. Меруерт Қыдырбайқызы, Серік Базылхан, Жетісу телеарнасы. Тарифтер өсуі мүмкін. Бұл жөнінде Алматы облысы бойынша табиғи монополияларды реттеу департаментінің басшысы мәлімдеді. Жалпы Алматы облысы бойынша 128 реттелетін табиғи монополиялар тізімі бар. Заң жүзінде 102 субъекті тіркелген. Өткен жылы өңір бойынша табиғи монополияларды реттеу департаментіне 118 өтінім түсіпті. Оның 49-ы заңнамаға сәйкес болмаған соң қайтарылса, 45-і қарастырылып тіркелген. Түскен өтінімдерге көтерілген мәселе коммуналдық жүйелердің тозуы. Табиғи монополия субъектілерінің айтуынша, өңірдегі жүйелердің жалпы тозу деңгейі 60-80% құрап жатыр. Оның ішінде жылумен жабдықтау жүйелерінің тозуы 60% болса, сумен жабдықтау жүйелерінің тозуы 60-70% шамасында. Осының бәрін оңтайландырып, реттеу үшін мемлекет басшысының бастамасы сеп болмақ. Ол тарифтерді инвестицияға айналдыру. Бұл тарифті инвестицияға айырбастау бойынша кеңінен айтып кететін болсақ, бұл біздің президентіміздің сайлауалды бағдарламасында айтылған болатын. Және осы сайлауалды бағдарламасына сәйкес тиісті заңдарға өзгерістер енгізіліп, 30 желтоқсан 2022 жылы заңдар қабылданды. Тарифті инвестицияға айырбастау мәселесі ең біріншіден кезең-кезеңмен 15%-ға дейін 2029 жылға дейін тозу пайызын төмен түсіру. Бұл жерде өз кезегінде модернизацияға жұмсау, түскен пайданы ақшаны, және жеңілдетілген несие алу, бюджеттік есебінен де қарастырылады. Және жаңа айтылған жағдай бұл модернизацияға жатса, сапалы қызмет түрін көрсетіледі, и уақытылы бұл қызметті халыққа ұсынылады. Халық игілігі үшін Кеген аудандық орталық ауруханасы күрделі жөндеуден өтіп, бүгін қолданысқа берілді. Жыл бойына жалғасқан жөндеу жұмыстарының нәтижесінде емдеу мекемесі қажетті медициналық құрылғылармен жабдықталыпты. Енді ауданның 26 мыңнан аса тұрғынына сапалы медициналық көмек көрсетпек. Тілшіміз Амина Құдайберген тарқатсын.
Үш қабатты аудандық ауруғана 1972 жылы салыныпты. Жарты ғасыр бұрын тұрғызылған ғимарат осы уақыт аралығында бірде-бір рет күрделі жөндеу көрмеген. Екі жыл бұрын қазынадан жаңғырту жұмыстарына 9 миллионнан аса қаржы бөлініп, құрылысы басталды. Бүгінде қолданысқа беріліп, жұмысы қайта жанданды. Салтанатты ашылуына аймақ басшысы Талғат Байеділов қатысып, кегендіктердің қуанышына ортақтасты. Досы облыс әкімінің қолдауымен осы қаражат бөлініп, құрылысшы ТБСТ компания құрылыс жұмыстарын жүргізді, сапалы, бәрі дұрыс. Енді қазір жақсы жаңа ғимарат, енді жаңа ғимаратта емделуге келген аудан тұрғындарына барлық жағдай жасалынған, жылы дәрігерлермен толығымен қамтамасыз етілген. Былтырғы биылғы жылдың өзінде осы кеген ауданы бойынша осы денсаулық саласына көптеген қаражаттары бөлінді. Ең бірінші кезекте осы орталық ауруханаға күрделі жөндеуден өткіздік. Және де мынау көршілес Жалаңаш деген ауылымыз бар. Ол жерде де ғимаратымыз күрделі жөндеуден өтті. Жаңа ғимаратта орталықтандырылған оттегін тарату торабы салынып, барлық бөлімшелердің палаталарына орналастырылған. Талапқа сай су жаңа заманауи медициналық құрал жабдықтармен толық қамтамасыз етіліпті. Ол үшін бюджеттен 126 миллионнан астам қаражат бөлінген. Нәтижесінде 8 түрлі 30-дан астам құрылғы алынған. Жансақтау бөлімдері бұрын соңды болмаған. Көпфункционалды төсек, демалу аппараты, электродиаграмма, дефибрилляторға қол жеткізді. Жөндеуге дейін тозығы жетіп, қабырғаларынан су үрлеп тұратын ғимараттың жаңа кейпіне аудан халқы дән риза. Жалпы өзімнің денсаулығым тексерту үшін әтеге келіп едім. Сол жүрегім кейде былай қауал жетін сияқты, соны тексертейін деп келген болатын. Мына жаңа ғимаратты мен енді ремонт жасалғалы бірінші рез көруім, өте жақсы жасалған, бәрі ұнайды. Мен ғана емес, енді бүкіл кеген ауданының халқына ұнайды деп ойлаймын. Өте жақсы болып, құтты болсын. Стационарда 100 төсек қойылған. Қазірде мұнда 55 адам ем-дом қабылдап жатыр. Күніне күндізгі бөлімде 30 адам алғашқы көмек алады. Жалпы орталыққа 26 мыңнан аса кегендік тіркеуде. Оларға сапалы медициналық қызмет көрсету үшін жуырда жаңадан оңалту қалпына келтіру бөлімшесі ашылмақ. Бізде бірінші нәрсе жағдай. Ең бірінші науқастарға жағдай жасау. Яғни жарық жылы жерде, жаңа жерде жаңағы ем алып жатыр біріншіден. Одан кейін бұл аурухананың тарихында болмаған дүние енді, яғни су қиын болған бізде, сондықтан да осы қазір әр палатада су, ыстық су, суық су мен мысалға науқастар қолданып жатыр ол мәселені. Қазіргі уақытта заманауи технологиямен жасалынған жаңағы жансақтау бөлімі, қабылдау бөлімі мысалға қазіргі бұйрықтарға, ережелерге сай жабдықталып жасалып, бүгінгі күнде халыққа, тұрғындарға, науқастарға қызмет көрсетуде. Бүгінде аудандық ауруханада 100-ден астам қызметкер жұмыс істейді. Оның 11-і дәрігер, бірі Қарабай Нұрқалиев. Ол әзірге аудандағы жалғыз офтальмолог дәрігер. 30 жылдан аса еңбек өтілі бар. Халыққа қызмет етер мекеменің жаңғыртылғанына қуанышты. Бұл тұрғындарға сапалы қызмет көрсетуде зор мүмкіндік береді дейді. Ең алғаш келгенде қиын қалыпты де, атаплениялар суып қалатын. Енді біздің медработниктердің күшімен ұстады көп жылға. Баламба жыл ремонт жасалған емес. Бұл жолы керемет ремонт жасады. Соншалық балнелеріміз өзіміз кірсекте көңіліміз ашылады. Айта кетерлігі, кеген ауданында 31 емдеу мекемесі бар. Дей тұрғанмен тағы 4 ауылға амбулатория мен пункттер қажет. Оған қоса тағы 5 медпункт жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Биыл ауылдық медицинаны дамыту бағдарламасы бойынша 6 елді мекен арнайы мекемеге қол жеткізеді. Жаңа нысандар Жылысай, Күрметі, Талды, Жайдақбұлақ, Қарабұлақ, Жаңаталап ауылдарында бой көтереді. Айта кетерлігі, қазірде аймақ бойынша психиатр, гинеколог, жалпы тәжірибелік дәрігер сынды мамандар тапшы. Амина Құдайберген, Бижан Кенжебай, Жетісу арнасы, кеген ауданынан. Жастардың екі қолға бір күрек табуына септесті. Алматы облысының жастар үшін бос жұмыс орындар жәрмеңкесі өтті. Игі шара Қонаев қаласында облыстық жастар ресурстық орталығының ұйытқы болуымен ұйымдастырылып отыр.
Жұмыссыздық қазір жастар арасында өзекті. Алматы облысында мыңнан аса қыз бен жігіт ет жақындарына масыл болып отыр. Мұнымен қоса, Ницанатындағылардың үлесі 17 мыңға жуық. Олар үшін бос жұмыс орындар жәрменкесі. Халық көп шоғырланған сауда үйлерінің бірінде ұйымдастырылды. Келушілерге 16 мекеме өкілі түрлі саладан жұмыс ұсынды. Бірі қалалық білім бөлімі өкілдері. Бүгінде шаһардағы 6 мектепте кадр тапшылығы бар. Келтірген мәлімет бойынша логопед-дефектолог, ағылшын, орыс тілі және математика пәні мұғалімдері сынды 12 маман жетіспейді. Жастарға қойылатын басты талап жоғары оқу орнын тәмамдауы тиіс. Білім тарапынан министрліктен бұның өзінің мұғалім өз сөзінде келетін болса, бағдарлама мен направление мен болсын. Немен келетін болса, біз коммуналдық шығынын көтеріп береміз. Солықтан ауылға келетін жағдай болатын болса, сол жерден мысалы арзандай квартира тауып беріп болмаса, сондай тарапына қарастырып береміз. Қазіргі таңда мемлекет басшымыздың Қасым Жомарт Кемелұлының тапсырмасымен сәйкес жыл сайын мұғалімдердің жалақысы 25% өсіп отыр. Сол үшін де бұл да өте бір берілетін бір серпін. Мұғалімдікке деген, білімдікке деген. Жұмыс табудан үміттенгендер жәрменкеге жиылды. Бірі Ақбота Бақанова, жоғары білімді жас. Талдықорған қаласының тумасы, Қонаев қаласына жұмыс іздеп келіпті. Дипломы болса да 5 ай бойы ешқайда орналаса алмаған. Айтуынша шаһардағы балабақшалардың біріне тәрбиеші болып, қызметке орналасуға ниетті. Алайда айлық-шайлыққа жетпейді деп кейді. Мен бұл жәрменкені Инстаграм арқылы көргем. Өзім Талдықорған қаласынан жұмыс іздеп келгенмін. Енді маған осы жақтағы жалақылар аз болып отыр, сондықтан егер де жоғарылатып атса, мен ойланып көремін. Мына жақта қыздар ұсынып атыр жұмыс. Сол бойынша енді барып резюме өткізіп істеп көреміз. Игі шара Алматы облыстық жастар ресурстық орталығының ұйытқы болуымен ұйымдастырылды. Негізгі мақсат жастар арасындағы жұмыссыздық деңгейін төмендету. Жалпы мекеме олардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға түрлі іс-шараны қолға алған. Бұл тек қана осы Қонаев қаласында емес, аудан-аудан, барлық 9 аудан бір қалада ұйымдастырылып отырады. Жыл басынан бері Алматы облысы жастар ресурстық орталығы әртүрлі мекемелермен бірге қоян-қолтық жұмыс жасап, оның ішінде мемлекеттік бағдарламаларды ұсынған болатын. Алматы облысы әкімдігінің қолдауымен Алматы облысының жастар ресурстық орталығы 2022 жылы отбасы банкімен жаңағы меморандумға сәйкес Алатау жастары атты тұрғын үймен қамтамасыз ету 0,05% жастарға жалпы көлемде 600 миллион теңге бөлінген болатын үймен қамтамасыз ету үшін ол бағдарлама іске асты. Айта кетерлігі, өңірде жастар үшін алғашқы жұмыс орны, ұрпақтар келісім шарты, жастар практикасы жобалары қарқынды. Аясында биыл 50-ден астам жас қызметке тартылады. Мұнымен қоса олардың бизнес бастап, нәсіп табуына қайтарымсыз гранттар қарастырылып отыр. Амина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. 21 қаңтар Қазақстан Республикасы қарулы күштер инженерлік әскерлерінің кәсіби мерекесі. Аясында Қонаев гарнизонының инженерлік саперлік бригадасының аумағында жаңа казарманың салтанатты ашылу рәсімі өтті. Бүгінде мемлекет тарапынан әскери қызметкерлердің тұрмыс жағдайын жақсартуға көп көңіл бөлінуде. Сондықтан жаңадан ашылған казарма барлық қажетті заттар, құрал-жабдықтармен қамтылған. Онда жатын тұрмыстық және жуынатын бөлме, кір жуып кептіруге арналған бөлме мен жайлы кабинеттер бар. Әскери қызметкерлерге қолайлы жағдай жасау арқылы олардың жауынгерлік даярлығын күшейтуге ынталандыру көзделген. Өте жағдай жақсы салынған, қазіргі мына жас сарбаздарға ыңғайлы. Өзімнің атынан әскери артиллерия база атынан құттықтаймын. Жас сарбаздарға денсаулық, аманшылық, қойылған жауынгерлік тапсырманы жоғары деңгейде орындайды деп тілеймін. Бүгінде инженерлік әскерлер Қазақстан қарулы күштерінің маңызды құрамы.
Қонаев гарнизонындағы инженерлік саперлік бригадасы қазақстандық әскерлердің арасында алар орын ерекше әрі негізгі құрамның бірі болып есептеледі. Жалпы қоғам арасында осы қызметтегілер мина іздеумен айналысады деген пікір қате. Олар қарулы күштер ішіндегі әмбебап әскерлер болып саналады. Бүгінгі күні инженерлік әскерлер офицерлерін құрлық әскерлерінің әскери институтында даярлайды. Сондай-ақ Қонаев қаласындағы арнайы әскерлер базасында инженерлік әскерлердің кіші мамандарын даярлау тұрақты түрде жүзеге асырылады. Бала кезден өзімнің арманым ол офицер адамы болу. Соған арой мен инженерлік мамандығына оқуға түсім келген. Себебі біздің инженерлік әскерлер бейбет өмірде ең қиын тапсырмаларды орындайды. Және де инженерлік әскерлер ол бойына нағыз батылдық пен әскери ерлікті және де нақты білімді игерумен ерекшеленеді. Мен өзімнің инженерлік әскерлер мамандығын таңдағаныма мақтан тұтамын. Салтанатты шара барысында 58-012 әскери бөлімінің командирі подполковник Төлеген Назаров жеке құрамды кәсіби мерекесімен құттықтады. Ол әскери инженерлердің армиядағы рөліне тоқталып, бұл ең жауапты мамандықтардың бірі екенін атады. 2023 году также предстоит нам участие в различных учениях. 2023 жылы түрлі әскери дайындықтардан өту жоспарланған біздің инженерлік саперлік бригада өзіне жүктелген тапсырмаларды уақытылы әрі сапалы орындайды деп сенемін. Оларға жүктелген міндет пен артылған үміт көп. Осы мамандықта жұмыс істеп жүрген барлық әскери қызметкерлер мен сала ардагерлерін шын жүректен құттықтаймын. Кәсіби мереке аясында қызмет барысында ерекше көзге түскендерге құрмет грамотасы мен алғыс хаттар табысталды. Шара қала өнерпаздарының қойған концертіне ұласты. Ақбота Оралқызы, Қазақстан Республикасы қарулы күштері Қонаев гарнизонының баспасөз қызметінің көмегімен. Әлемде жұмыссыздық артуда. 55 мыңнан аса IT маман қызметінен босатылды. Ал Францияда наубайшылар шеруге шықты. Осы және өзгеде жаңалықтар келесі топтамада. Анкара Стокгольмның НАТО-ға мүшелігін қолдамайды. Бұл туралы Түркия президенті мәлімдеді. Режеп Тайып Ердоған Швециядан террористік ұйымдарға қарсы күресте өз міндеттерін орындайды деп күтеді. Естеріңізге сала кетейік, Стокгольмдегі түрік елшілігінде Құранды көпшілік алдында өртегеннен кейін елдер арасындағы шиеленіс күшейе түсті. Нәтижесінде Швеция қорғаныс министрлігі басшысының Түркияға жоспарлаған сапары тоқтатылды. Бұл елде Шведке қарсы наразылықтар басталды. Бүкіл әлемде 55 мыңнан аса IT маман жұмыссыз қалды. Сарапшылар ол алаңдатарлық көрсеткіш екенін айтады. Өйткені бұл былтыр бір жыл ішінде технологиялық секторда қысқартуға ұшыраған адамдардың үштен бірі. Жақында Intel, Microsoft секілді ірі технологиялық алпауыттар да осындай қадамға баратынын ескерткен. Өткен аптада америкалық Alphabet компаниясы да 12 мың адамды қысқартатынын жария етті. Сарапшылар еңбек нарығындағы бұл жағдайға жаһандағы экономикадағы дағдарыс себеп болғанын айтады. Францияда бүкіл ел аумағынан наубайшылар Парижге келіп шеруге шықты. Олар электр қуатының қымбаттауына наразы. Наубайшылардың айтуынша бүкіл салаға қатер төніп тұр. Оның ішінде ЮНЕСКО мұрасы танылған әйгілі француз багеттің өндірісі де құлдырауы мүмкін. Алтайда шағын кәсіпорындар үшін электр қуатының ақысы 3,5 есе өскен. Енді оларға жабылу қаупі төніп тұр. Франция үкіметі салаға көмек беретінін мәлімдеді, бірақ ол электр қуаты ақысының тек азғантай бөлігін өтейді. Топтаманы ғалымтор ақпараттар негізінде дайындаған Мадина Мұратбекқызы, Жетісу телеарнасы. Апат айтып келмейді. Бүгін таңда Қонаев қаласы орталық базар маңындағы шағын сауда дүкені өртке оранды. Өрт сөндіру қызметі дер кезінде жетіп, қызыл жалынды тізгіндегенмен жалпы құны 20 миллион теңгенің тауарлары түгелдей жанып кетті. Келеңсіз оқиғаның туындауына не себеп болды? Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Қонаев қаласындағы 4-ші ықшам ауданда орналасқан базар маңындағы мына дүкеннен таңғы сағат 10:30 шамасында өрт тұтанған. Куәгерлердің айтуынша қызыл жалын электр желісінің қысқа тұйықталуынан туындаған болуы мүмкін. Бесікті ашып қарасам, уже ар жақ шетінде жаны жатыр. Болды, басқа ештеңке көрген жоқпын балалар. Мына балаларды шақырып едім, шет жағасын шығарыңдар. Балалар пожар болып жатыр, Гүлжанат пожар болып жатыр деп едім, бәрі жүгіріп келді, содан кейін мен енді ештеңке басқа айта алмаймын. Скорее всего, проводкадан сразу көрініп тұр, ана проводкадан жанып жатқаны. Киім кешек, сөмке мен перде сияқты әр түрлі бұйымдарды саудалайтын бұл дүкеннің иесі Гүлжанат Құлбатырова. Дүңгіршекті жалғалып жұмыс істеген өзі 4 баланың анасы. Қызыл жалынның кесірінен 20 миллион теңгенің заты түгел өртеніп кетті. Бұл бір отбасының таңдайға талшық етіп отырған жалғыз табыс көзі еді. Енді қайттік деп шарасыз кәсіпкер көзіне жас алып отыр. Пожарныйға звондадық, 10-30 кеткен кезде звондаптық қой. Замыкание берген қой. Содан басталған туалетке кейін бір тәте көріп тұр, іште пожарный болып жатыр деді.
затымыз ешқайсын алып үлгірмедік. 20 миллион товардай бар ол жерде. Кеше новыйдан келген товардың бәрі өртен кетті. Еш нәрсе қалмады. Төтеншеліктер дер кезінде жетіп, қара түтін будақтаған қызыл жалынды тізгіндеуге кірісті. Десе де іргедегі самсахана мен азық-түлік дүкенінің ортасында және арт жақтағы көп қабатты тұрғын үйге жапсарласа орналасқан дүңгіршекке ірі техникалардың жақында оңай болмады. Әрі өрт сөндіру көлігінің біріндегі су қатып қалыпты. Төтеншеліктер жарты сағаттан аса уақыт өз техникаларымен арпалысып жүріп, тілсіз жауды зорға ауыздықтады. 120 шаршы метрлік дүкеннің өртеніп жатқаны туралы таңғы сағат 10-нан 34 минут өткенде бізге хабарлама келіп түсті. Біздің мамандар 10-нан 45 минут өткенде келіп, бірден қызыл жалынды тізгіндеуге кірісті. Мұнда 6 бірлік техника және жеке құрамның 16 өрт сөндірушісі жұмылдырылды. Ал полиция департаментінің 2 бірлік көлігі мен 12 адамы да келіп бізге көмектесті. Айта кетсек, айтып келмейтін апат қаладағы бір талай заңсыздықтың бетін ашып отыр. Басты мәселе құрылыс талаптары сақталмаған нысандар жетерлік. Егер қызыл жалын дер кезінде тізгінделмегенде іргедегі көпқабатты тұрғын үйлерге өрт ұласса, орналар келеңсіздікті мөлшерлеу тіптен қиын болар еді. Ал қала атқамінерлері мен облыстық сәулет құрылыс бақылау басқармасы апаттан ащы сабақ ала ма жоқ, ол алдағы уақыттың еншісінде. Құрманжан Қасымжанұлы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осы. 20:30-да Жетісу облысының қорытынды жаңалықтарымен қайта жүздесеміз.